Ал Қызылорданың Шиелісінде Ақтөбе облысына қарасты Қарғалы ауданының күндері өтті. Қарғалылықтар сыр өңірінің күріші мен шұбатын тұтынатын болады. Сондай-ақ балық өсіру мен ат баптаудағы тың тәжірибесін қолданысқа енгізуге ниетті. Ал шиеліліктер көрші облыстан ұн алуға уағдаласты. Шиеліде өткен Қарғалы күндерінің негізгі мақсаты да осы. Ақтөбеліктерді тағы қандай бастамалар қызықтырғанын қызылордалық әріптесім Тәжімұрат Әлжановтың бейнематериалынан көрелік. Ақтөбе мен Қызылорда арасындағы байланыс бұрыннан бар. Бұл жолы Шиелі мен Қарғалы аудандары өздерінде өндірілетін өнімдерді таныстырды. 17 мыңнан астам халқы бар Қарғалы аграрлы аудан, 9 кооперативі бар. Барлығы ауыл шаруашылық саласындағы өнімдерді өндіру және өткізумен айналысады. Өзгелерден айырмашылығы өздеріндегі өнімді өңдеп қана сыртқа шығарады. Соның негізінде кәсіпкерлік саласын дамытқан. Кооперативімізде 30-дан аса мүшеміз бар, 200-ден аса ірі қарамыз бар. 1000 гектарда егін егетін жеріміз бар. Сосын мына мал бордақылайтын алаңы салып жатырмыз. Соған 20 гектарда жер бөлініп, соның құрылысы бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бүгін міне осы өңіраралық бағдарламасы бойынша міне Шиелі ауданына келіп тұрмыз. Өзімізбен бірге өндірілген өнімдерді әкеліп жатырмыз. Шиеліде аграрлы сала мен өндіріс қатар дамыған. Қарғалыдан келген делегаттар бірқатар кәсіпорындарды аралап көрді. Алдымен пластикалық құбыр шығаратын химикал зауытының жұмысымен танысты. Ал жеке кәсіпкер Әбдіғани Шорабаев бәйгеге ат дайындайды. 20-дан астам тұлпары бар. Мына жылқының есімі Игониш, Еуропада 2 мәрте чемпион атанған. Таза ағылшын тұқымы. Аяғынан жарақат алғаннан соң польшалықтар қажетсіз санаған. Шиелік кәсіпкер оның тұқымын алу мақсатында сатып алыпты. Сондай-ақ ақтөбеліктерді шұбат өндірудегі тың тәсіл қызықтырды. Аруана атауымен шығып жатқан өнімнен дәм татып көрді. Югостан әрине ең бірінші тағам біздің алатын бұл жақтан күріш. Күріштен бөлек енді жаңағы міне шуат, сүт өңдейтін цехтар ашылып жатыр екен. Ол да біздің ауданда да ашылайын деп жатыр, бірақ шуат болмағанмен басқа жаңағы сиыр шығаратын, сүт шығаратын өнімдерді. Сосын жаңағы балық шаруашылығынан да бізде де әлде де су тоғандары көп. Соған ары қарай дамытуға, мына СПК-лардың жұмысын жандандыруға тағы бір саласы болады деп ойлаймын. Алыс-берісті сөз күйінде емес, іс жүзінде жүзеге асыру мақсатында екі аудан басшылары меморандумға қол қойды. Ең бірінші орында сол бидай өнімдерінен әкеліп нан шығару деген мәселе, оның тиісті табысы да дұрыс болу керек. Қазіргі уақытта біздің солтүстік облыстардан дайын ұнды алып сатамыз. Ол енді халықтың көңілінде жүрген мәселенің бірі, тікелей бағаны төмендетудің, елбасы қойған тапсырманың ішіндегі ұн бағасын төмендетудің ең нақты жолы осы Қарғалы ауданымен іскерлік байланыс деп білеміз. Екі ауданның кәсіпкерлері өзара келісімдер жасады. Осылайша батыстағы көршімізге үлгі етер дүниелерді көрсете білдік. Нәтижесінде нақты келісімдер жасалып отыр. Жалпы олардан да біздікілердің үйренері көп. Ал осындай әріптестік байланыс өңірлерді өрістете түсуге мол септігін тигізбек. Тәжімұрат Әлжанов, Алпамыс Әшірбек, Төрехан Қожахметов, арнайы Қазақстан Ақтөбе телеарнасы үшін.